Пара алсаң сен егер, түрмеге жабылып қаларсың. Жоқ деген бір сөз айтсаң, сонымен өмірді өзгерте аларсың. Біз жемқорлыққа қарсымыз, себебі жемқорлық болашақ ұрпақтарының тағдырын бұзу. Жемқорлыққа жол беру келешек ұрпақтың болашағына балта шабу. Ең алдымен өзіңнен баста. Жемқорлыққа жол жоқ, ұлты тазаның ары таза. Жемқорлыққа жол жоқ. Әрбір қазақстандық, әр отбасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бүкіл қоғамның, әр азаматтың ісі екенін түсіну керек. Жемқорлыққа жол жоқ. Сыбайлас жемқорлық әлеуметтік экономикалық даму үдерісін, нарықтық экономиканың құрылуын, инвестициялар тарту процесін тежейді. Ел мүмкіндігінен айырады. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Жемқорлыққа қарсы күрес. Жемқорлықтың саны артып келеді. Қайғы мұң ғой қасіретті береді. Залал көп бұл заманда, қатыгез жаулап алу әсте жылдам жүреді. Пара беру, пара алу жайлаған, осы бір іс буы шықпай қайнаған. Қалай бұны тоқтатамыз, әттең-ай, сенгеніміз ел тағдырымен ойнаған. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ.